Армыстар құрметті көрермен эфирде сауда бағдарламасы студияда мен диас оразов индексі апта басында бір жарым пайызға өсті тізімдегі 5 акцияның бағасы бүгін жасыл сызықта саудаланса екеуінің бағасы арзандап кетті Өсі көшін бастаған мыс шығарушы алпауыт компания Минералстың бір акциясының құны жеті оннан бес қымбаттап 2246 құрады сол уақытта лондон биржасында компанияның акция бағасы 5 пайыз артқан Мұсыранысының артуына ақпал ете алатын Ақшпен қытай арасындағы сауда саласында жартылай келісімдерге қол жеткізуі туралы жаңалықтар инвесторлар пайдасына шешілуде қаржы нарығына келетін болсақ мемлекеттік құнды мен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы алты базистік пунктке жоғарылап сегіз бүтін оннан бес кішігірім сауда келісімдерінің аясында бір күндік доллар соптары 38 пайыздық пайызтық пункке артып жылдық ставкасы 8 пайызға тең болды валюта нарығында сауда сессиясының қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 12 тенға төменде 589 тенге 86 тенға теністі. бренд маркалы мұнай бағасы 58,8 доллар деңгейінде саудалануда бұл жұма күнгі бағамен салыстырғанда бірнеше көрсеткішке төмен мұнай бағасының құлдырауына басты себепші факторлар қытай экономикасының өсуіне қауіптенуі мен ұсыныстың тым жоғары болып қалуы осы аптада қор мемлекеттік әр мемлекеттік орталық банк өкілдерінің жиналысы болмақ бейсенбіде пайыздық мөлшерлемемен еуроодақ индонезия норвегия турция украина швецияның орталық банктері шешетін болады ал жұма күні россияның орталық банкінің отырысы өтпек эльвира набиуллинаның өткен аптадағы қаржы саясатын жеңілдету мақсатындағы тездету мүмкіндігі туралы ауызша суынан кейін ресейдің базалық мөлшерлемелеріне қатысты болжамдар бойынша 25 бес пайыздық пунктке төмендетілді сауда қорытындысы бойынша биржалық орташа бағам үш жүз сексен тоғыз теңге сексен алты тиын сауда көлемі елу үш пайызға төмендеп елу миллион долларға теңесті ресей валютасының орташа бағамы екі тиынға жоғарылап алты теңге он екі тиынға тұрақтады евро теңге валюталық жұбы айтарлықтай қымбаттады ұлыбританияның еуроодақ құрамына шығу жайлы келісімге байланысты евро доллардың әлсіреуіне қатысты нығайды сауда ншесінде үш теңге қырық тиынға артып төрт жүз отыз бес теңге құрады ал юань бағамы тоғыз тиынға жоғарылап елу бес теңге жиырма бір тиынға тең болды сіздермен эфирде болған сауда алаңы бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар